Шинжаң халы радио станциясы. Радио алдындағы ардақты тыңдармандар. Кезекте Ақыт Үлімжі ұлы жайында жазылған Ғұлама Ғұмыратты радио театрының 3-ші бөлімін назарларыңызға ұсынамыз. Автор Баяхмет Жұмабайұлы. Қазан баспасынан жеті бірдей кітабы шыққан Ақыттың абырой асқақтап, аты алашқа жайылып, инауаты еліне артқан сайын, өзін қарапайым, кішпейіл ұстаған ол. Әр күні ел ішіндегі зәңгі залың, би төрелердің алдынан бітпеген даушарларды шариғат кесіммен шешіп, жұрт арасындағы тентекке тежеу, асқанға басу салатын қазылық қадылдығын айтумен қатар, осынау елге адалдық пен әділдікті дәріптеп, әр күнін қарбалас өткізіп жатты. Сөйтіп, алған жанжары кәмпит дүние салған соң, Ақыт Үкіжан деген қызбен үй болып, міне одан да бірнеше балалы болды. Ақыттың бұл күнде өзінің отбасына төңірегіндегі өнер сүйер адамдарды жинап алып, өлең оқып, ән айтып, пікір алмастырып, дырдуға бөліп отыратын әдет еді. Міне бүгінде өзінің құрдасы, үзеңгілес досы Ахмет ақын бастаған ауылдағы өнер адамдары Ақыттың үйіне жиналды. Мына Үкіжан кезінде өзіңді құлай сүйіп, өлеңді көп жаттағандық үшін қоймай отырып алған едің. Сондықтан бүгінгі өлеңді Үкіжан бастауы керек. Ақыт Ахмет егіз ақын атанған, ел таныған азаматсыңдар ғой. Әуелінен бастаймыз. Асабалыққа өзің ие бол. Жарайды онда. Бүгін Ақыттың бай, кедей, ұлықтар мен өктемдерге жазған өлеңдерінен көп емес. Бір адам бір ауыздан кезектесіп оқиық. Кез келгенде айта алмай қалған адам бір шара қымыз ішет. Алғаны Ахмет, ендеше өзіңнен бастайық. Екі құйрық қырық шалғы, қиядан тұлпар таранды, кімдер жақсы кім жаман, бір Аллаға аянды. Тәңірім жақсы көреді, қарасқан жоққа адамды, жақсы көрмес құдайым, қатыгез қатты наданды. Шалқар көлің суалды, дала жерлер қуарды, пейлі кетіп кей байлар, малымаз деп жылайды. Мына өткен сұм дүние жылдан жылға қырланды. Малды еркін қоймайды, шанақсыз шәргез ұлықтар, текедейін бақылдап, суырдайын шақылдап, қожайынсып қоңқылдап, даусыз сөзбен тықылдап, қазмыр болса ұлығың жемір өскен сиырдай. Керейде ұлық болды оннан аса, момынды шиырлап жүр болса таса, алман зорлық айыпқа кенелген соң жөнелді бөкі бастап елден қаша. Баялады көп берем кезінде деп, бермей қойса бұл күнә өзіңе деп, бимен түрі алады күшін сатып, жардамшылық тигізем өзіңе деп, жалаңғаққан жат мінез шабармандар, бермесең бір пәлені саламын деп, бай қашқақ, би асқақ, көзі көкке шелейіп. Алғане Үкіжан, енді өзіңе келді. Тозған заман тұсында, ұры залым тентектер ауылына бас болар. Заман кімді айырмас, жақсы жаман танымас. Көмбеймін деген кеудеңнен қиылып түсер қайран бас. Ат айғырда жал қалмас, атаның да қом қалмас.
Өзенді жер тақыр боп, тоғайлы жерде тал қалмас. Ой, бәрекелді! Ешкіміңде сүрінбедің. Осы өлеңдерден ақ заманның тынысын, елдің жүрісін, пәнделердің қыртысын байқауға болады ғой. Қандай ұлылық десеңші. Енді Ақан өз бір өлеңін оқса, қалай қарайсыздар? Ой, бәрекелді! Оқсын! Жарай, жарай. Ақан оқ өлеңін. Ақан оқсын. Құлағымыз Ақанда оқсын. Иә. Ақынның бақыты жазған өлеңі. Елінің көкірегіне қонып, ұрпағына ғибарат болса болғаны ғой. Бұл күнде екі түрлі пиғыл, екі бетке идея бар. Біреулер шариғат айтты десе болды жығыла кетеді. Ал енді біреулер шариғат тілінен көрі ана тілімен жазылған өлеңнен ғибарат алады. Сондықтан адамдардың иманды болуы үшін өлеңді бұл өмірде кем болса болмайтынын ескеруіміз керек деп біліп, міне талаптарыңа жарай жуықта жазған бір өлеңімді оқиын. Ғылым сәуле нұр жарық, оқмай болмас құр жарық. Тырманып ғылым оқысаң, жүрегіңе тоқысаң, көресің сонда бір жарық. Ата заңы деп қазақ, әр нәрседен құр қалып, ай мен күнді қалмай, алысқа ұзап шыға алмай, неге мәз боп жырғалық. Мал семірсе жаз болып, ішкен асқа мәз болып, отырамыз ырғалып, талапсыздан кем болған, итпен құсқа жем болған, қараңғы надан бір халық. Талаптанып ұмтылып, кел жарандар шындалық, машайықтар не айтқан, мойын бұрып тыңдалық. Біз балалық қылмалық, көзіңді жібер алысқа, жоқ қайланба шырғалық. Ой, бәрекелді! Нағыз ақыл, нағыз парасат деген осы. Адамның жанын тазартып, жақсы жолға бастайтын нағыз мұғжиза. Ағайынды бет-бебет алғай бермеші Ахмет. Адамды аздыратын, астамдыққа итеретін алқау, қошамет деу ғой. Маған мырзақ сияқты әріптесім болғаны жақсы. Оның қарсылығы, оның қаңқу сөздері мені желпінтіп, жамандықты танытып, жақсылық пен шындыққа жетелеп отырады. Мырзағың байтпа шақан. Саған қол көтеріп, сенің аяғыңнан шалатын кім еді ол? Алдыңғы рет азаматтар оның әдебін беріп қояйық деп еді. Тағы өзіңіз тосу болдыңыз ғой. Ау, Ахмет, білегі жуан бірді жығады дегенді білесің ғой. Мырзақты таяққа жыққаның мен таяқ етінен өтеді. Ондайлардың сүйегінен өтетін сөз ғана есін жиғызады. Таяқ өтпегенге сөз өтеме тәйір. Бұл тірлікте мырзақтар көп қой. Сондықтан ғибаратқа дүмше молдаларға арнаған өлеңім бар еді. Соны сіздерге оқып берейін. Молда болсаң жарандар, білім үйрен шамаң бар. Кітапсыз айтқан бос молда ағат сөйле барандар. Молдасып кердең жүреді, білері аз надандар. Хат таныса молда дер, қырдағы ғапыл адамдар. Осында жүрміз көп молда, дәнеңі жоқ шөп болда. Молдалық аттан пайда жоқ, сқат зекет деп молда. Ақырет емес жұмысы, жан сақтауға сеп молда. Халал мен харамды тексермей, атағы болған тек молда. Тамағы тойса қош айтып, молдасып мұртын шош айтып, күні қылса кешір деп, шариғат сөзін бос айтып. Бір шай берсе жылмыңдап, келіншек қызға қылмыңдап, кедейді көрсе кекиіп, байды көрсе құнжыңдап. Анық молда жан шырақ, ғылым жарық шам шырақ, ғылымнан азық ал құрап. Ой, бәрекелді, бәрекелді. Жарайды. Көз алдыма дәл сол мырзақ елестеді. Бетіме де қылығы да, тіпті ниеті де толық бейнеленген екен. Иә, Құдай қаласа, талай молда бұл өлеңнен ғибарат алар. Бағана айттым ғой, өшіркелікті. Болды. Аққажға барамыз. Аққажға бар кеттірем. Қайда барсақ та барамыз. Барамыз. Аққажға кіріңдерші. Болады. Бір топ адам келді. Тау шәрмен жүргендер сияқты. Келсін. Ыңғайланып отырыңыздар. Бір даумен жүргендер болса, барлығы кірсін. Ал бірнеше даумен болса, бөлініп кірсін.
Жүріңді. Ассалаум ағалайкум. Ағалайкум ассалам. Ағалайкум ассалам. Ана орынға отырып, дәттеріңді айта беріңдер. Ия, мұнау жанымдағы қалыңдығым еді. Сөйлесіп мақұлдасқаныма 5 жылдың жүзі болды. Қайын жұртым болатын үйге сол 5 жылдан бері қолымнан келген жардамымды аямадым. Бүгінгі күні қалыңмал деп аузын арандай ашып, қызымның басы 100 байтал, болмағанда 40 байталын табасың. Бұл ежелден келе жатқан бұл жұмайтын ескі заң деген соң, 40 байталға шамам келмеген соң, өзіңіздің шариғат үкімі арқылы кесім айтуыңызды өтіне келдім. Мына қалыңдығың болған бала, өзіңмен некеленуге шынымен мақұл ма? Иә, міне өзі отыр ғой. Ата-анасына жалынып көрді. Көнбеген соң сізге келіп отырған жайымыз бар. Балапан басында, тұрымтай тұсында болады. Ежелгі заңза күннің өз дәуірі бар. Екі ниет, екі тілекті қосу шариғатта сауап. Қосағынан айыру, қош көңілге салқындық түсіру ауыр күнә. Сол ата-аналарыңды маған жіберіңдер. Өздерің сәтті күні келіп, неке оқытып алыңдар да, бақытты тұрмыстарыңды көре беріңдер. Рахмет, қазым, рахмет сізге. Жүруге рұқсат етіңіз. Жарайды. Ендігі адамдардың дәтін тыңдайық. Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Уағалейкум ассалам. Қалай, амансыз ба? Қане, не айтасыңдар? Мынау менің қорамнан ақ алал малымды үшінші рет ұрлаған жолы қолыма түсіп, бұрынғы ұрлығында мойындап отыр. Сонда ел болып, шариғатқа жүгініп, күнәһардың ақ алал малымды толығымен төлеудің сыртында, жазасына оң қолын кесіп беруіңізді өтініп, дәт айтып келгемін. Қазы тақсыр, ұрлық істеген айыпкер менің туысым. Кедейлік не істетпейді? Бір ірғара екі қойын алып қойғанын өзім мойындап отыр. Туыс болған өзім оның алған малын еселеп қайтарып беруге мақұл болып, ақ иесінен кешірім сұрасам да білмеймін. Күнәһардың қолын кестірмей тынбаймын дейді. Пайғамбарымыз Мұхаммед ғалиссалам кең әрі сабырлы болуды құптайды. Әсіресе Алла Тағала пенделерге кең болуын, күнәсінен кешіруін өтінеді. Мұна күнәһар айыбы мойнын алып, туысы алған малын екеселеп қайтарып беруге көніп отыр екен. Ал сен бұның бір қолын шаптырып тастағанда, артындағы қатын баласын кім бағады? Кеңдік, кешірімділік мұсылманның қасиеті. Айыбын түліп, күнәсін қайталамауға уағда етсе болды. Кешіру керек. Жарайды тақсыр. Шариға түкімі осылай болса, мен де күнәйін. Рахмет, қазым. Рахмет сізге. Рахмет, балашағаңыздың қызығын көріңіз. Сыртта дәт айтатындар болса, тағы енсін. Тақсыр, біз ірге көрші болғалы 5 жылдың жүзі болды. Өзімізден тартып балашағамызға дейін еш бір рақайласа алмай ақыр бас жарысуға жеттік. Бар пәлем мынаның қашанда отбасымызға қасақана қас күнемдігі істеп, дүние мүлкімізді бүлдіріп, ыдыс аяғымызға дейін шағып кететін қылығынан туып отыр. Жоқ, қазым, мынау қымсесе балам тұрады. Янаттап айқай шұрқан шығарып, берекені кетіреді. Пайғамбарымыз төңірегіндегі 40 көршісімен бір адамда етене болуды дәріптейді. Пайғамбарымыздың бір ірге көршісі болыпты. Ол ұлғи әдейге қоқыр қоқсығына дейін пайғамбарымыздың есігінің көзіне қойып кетеді екен. Оны пайғамбарымыз ренжімей тазалап тұрыпты. Ақыры әлгі қас күнем кең пейіл мейірімді пайғамбарымызға таң қалып, одан өзінің әрекетіне неге сонша шамданбайтынын сұрағанда, пайғамбарымыз көршақсы тәңір ақсы екендігін түсіндіріпті. Пайғамбарымыздың пиғылына, кеңдігіне еріксіз мойындаған әлгі көршісі сыйластыққа көшкен екен. Міне, екеуіңнің араңда бүлініп кеткен дәнеңе жоқ.
Әуелі отағасы екеуің ара, онан соң от басы мүшелеріңді берекеге шақырыңдар. Ал ғане, тағы да дәт айтушылар бар мекен? Ой, пірмай ақанау, қадылдықты қарадан, ақиқатты қаздан үйрендеген рас екен ғой. Халық көп, халық бар жерде қалыста, қағыста көп болады ғой. Бұның бәрін жөнге салып қайтып жетсесіз. Өлең жазып, шариғат тәріптеп, елді имандылыққа баулып, бүгінгі қоғам мен ертеңгі болашақты кіршіксіз тіршілікке айландырсам деп, ұйқы күлкі көрмейді. Жас өсіп керуен көшіп барады. Азаптан көрі жаныңды күттесем көнбейді. Ел сеніп қазы десе, ер сеніп жетелеп апарып қажы десе, жасымнан жаныма жақытша жабысқан бақытым білім тұрса, мен бұлаттан қалай түсемін. Абыз елге абзал нәсиқатымды аямай айта бергенім бақытым ғой. Ау ақыт, заман озып барама, жоқ әлде тозып барама кім біледі. Айлагер, алағұйын, қумен сұмдар көбейіп барады. Мұндайдың бәрін теже білгіру, екінің бірінің қолынан келмейді ғой. Дәл қазір, біздің халыққа шариғат арқылы нәсихат айту керек. Араб тілін білмеген соң, Құран кәрім, Қиса Сыламия сияқты кітаптардың адамгершілікті дәріптейтін идеясын өлеңге айландырып, халқымыздың санасына сіңіруіміз керек. Бұл бір менің емес, сендердің де, бүтін атқа мінер азаматтардың да борышы. Дәт айтып келгендер шайға қарамай кетіп қалды. Ойбай-ау, отауларға еңгізіп неге тамақтандырмадыңдар? Айттық, бәрде рахметін айтып аттанып кет. Ақыт елдің ертеңі деп бір күнде аттан түспеді. Ел аралап Бейсен тауға дейін барып келген соң, мұндағы елде сапардан оралған Ақытқа амандаса барып жатты. Ол біздің ертеңде екі көзіміз төрт болып. Аман есен келгені жақсы болды, көрім болды. Құдайға шүкір айтасыз. Иә, шүкір айтамыз. Әке, сіз үнемі айтатын заман кеме біз ескекші. Ал толқын заманның ағымы деуші едіңіз. Дәл қазір ескекшінің әлі құрып бара жатқан жоқ па? Ақау алда жарау, сөзің сөлді ғой өз. Бүгінгі жастардың заманның ағымын біліп, солай қарай желкенін жөндеп отырғаны қандай жақсы. Қараңызшы, әуелде Алтай бетіне алас ішінде адамдар келіп, елді бүлдірген еді. Шәріпқан дудың болмаса, Алтайдай атамекенінен айырылып та қалар едік. Ұзамай Үрімжіде Шыңғыстай шығып, Мафуфаң Мажуйыңның бетін қайтарып, өзі Алтұранды көтеріп шыққан соң, ел оңалып, заман жаңарып қалғандай болған еді. Бірақ та жақыннан бері үкіметтің пиғылы бұзыла бастағандай сыңай байқатып тұр. Айтқаның жөн, балам. Алдыңғы рет тұрғында отырғанда Алтай газетханасының бастығы болып істейтін Жу деген бір ханзу жігіт дүңшесін ертіп үйде үш күн жатты ғой. Сол адам Шүкөлкө мен Шинжаңның жағдайын, Гумындаң мен Күңшандаңның жағдайын маған ашалап жеткізді. Әсіресе Шыңшысайдың Гумындаңнан да Күңшандаңнан да бет бұрып Шинжаңды дербес билеу ойында екенін айтқан еді. Ақан қажы, сол қанзу жігіт сізді қалайша арнайыз деп келген? Әділет ақылиялары деген өлеңімді Алтай газетіне жіберген едім. Соны аударып оқып көріпті де, менімен ой ортақтасуға келген жай бар екен. Жу азаматтың идеясы алға басар, көз қарасы айқын екен. Әсіресе Шәріпқан дутыңның жер-жерге мектеп салдырып, жаңаша оқу-оқытуға Алтайда баспа орындарын құрып, мәдениет жұмыстарын жандандырып, халық шаруашылығын дамытуға елді аттанысқа келтірген алға басар идеясын қатты қолдайтын көрінеді. Ел аралаған сыншы болады дегендей, Шәріпқан Жу мырзалар оқыған,
көпті көрген. Ашық ойлы азаматтар ғой. Міне, мен де Бейсен тауға барған бұл сапарымда аз нәрсені түймедім. Әсіресе ол жердегі елдің жағдайын біліп, ондағы ел ағаларының заманға, елдің ертеңіне деген көз қарасын білген соң, өздеріңе ерте бастан қамданыңдар, ертең қапыда қалмаңдар деп отырғаным ғой. Осының бәрін ерте біліп, еліңізге ескерткеніңіз мұндай жақсы болар ма? Азаматтарға ішкі жақтан әзірлене жүруді тапсырып отырмыз. Әй, салқыным, қанша айтқан мен қара көктің тұқымысың ғой. Атаң жуанған марқұм сияқты, ертеңін болжап, елдігін қадірлейтін ел ағасы болған екенсің. Ақанғаж, сонда бұл рет Бейсанға барғаныңызда Буратай зәңгінелері қайтты. Біз кеңесіп отырғанымызда бір шикі сары келіп, сорыл амандасып еді. Сонда күдік бар адам сияқты. Қалайша, ол не дейді? Буратай зәңгінің үйінде отырғанымызда, есіктен енген жерден аманын бұратып, Өр Алтайдың емес, исі қазақтың дін ғұламасы, рухани пірісі, Құдай қонағым, қане төс соғыстырайықшы деп сорылғанда, сұмпайының сүйкімсіз ай, ішімді тартық балып едім. Әй, алда жарай. Бәр нәрседен күдіктене берме. Ел ішінде пұшық атан, қыршаңқы бие, ығыр түйе, тұрлаусыз азаматтар болады емес пе? Ол сапақсарың солардың бірі болар. Буратай өзіне кеңестерді айтты, соған келейікші. Буратай айтқанда әліптің басы алынып, ел ысқан елден кеткен соң, мына елге үкіметтің қарауылы күшейіп алды. Қасым қатарлы батырдың басын алып, ақыл айтқандардың аузын қақпақтаған соң, елді үрей басып, есі шыға бастапты. Барлық жерде солай ғой. Міне, Алтайда да ел ағаларына түртек басталып, ел басына түнек төніп тұрмай ма? Үрімжідегі 12-ші апрель вақиғасынан соң, Шыңшысай Алтұраннан уазгешіп, анау Ишкөлкедегі коммунистермен іргедегі кеңес үкіметінің ықпалында болды дегендерге қузау сала бастаған көрінеді. Сол күні Буратай мен Қайбар, мына үкімет ең әуелі Үрімжідегі қазақ-қырғыз ұйышмасының бір мінша зиялыларын қолға алды деген еді. Леш ала Буратай мен Қайбардың өздерін бір түнде қолға алып кете бермеді ме? Сол уақиғадан соң есің барда еліңді тап деп бер тартып келген болдыңыз да. Көш басшылары кетіп, ел есінен айырылып жатқанда, онда жатудың не мәні бар дейсің? Естісем, Шәріпқанды да Үрімжіге қазақ-қырғыз құрылтайы бар деп шақырып кетіп, қамап отыр деген сыбыс бар. Ел басыларына төнген бұлттың жаумай қоймайтынын ескеріп, ел азаматтарының ішкі жақтан әзірлік көруін қадағалап қойсақ жөн көрінеді. Сақтықта қорлық жоқ. Айтқаныңыз өте орынды Ақанғажы. Соларға сәлем айтып жүргенше, қазірден бастап адам жіберіп, ертеңгі жұмада мешітке шақырсақ қайтеді. Бұл ақылда жөн екен. Бірнеше азаматты табанда жөнелтейік. Аттаныңдар. Ақыт бұл күнде ел үшін екетегін түріне зыр жүгірумен болды. Әсіресе мынау түнірі жеткен бұлттай сыңайы жаман заманның сыңғыл нерті байқап, елінің береке бірлікте болып, жауларына қарсы тұрған нәсихатын айта жүріп, шариғат уағызымен қоса ақлиялық өлеңдерін боратып, қадыл қазылығымен халқын разы етіп, ел ішіндегі дау шарларға әділ үкім жүргізіп, асқан тосқандарды тектеп, әділетті, шындықты, адамгершілікті дәріптейтін өлеңдерін боратып, мешіттегі шәкірттер арқылы нәсихат айтудан бір тынбады. Әсіресе жуық жылдардан бері кеңес үкіметі жақтан Шәріпқан дутыңның шақыруымен келіп жатқан зиялылармен танысып, олармен қоғам туралы пікір алмастырса, аға сұлтан Құнанбайдың немересі Шәкерімұлы Зият енгізген Абай Шәкерім өлеңдерімен танысып, әсіресе Абай өлеңдеріне тәнті болып, Абайға еліктеп, өзде қыруар өлеңдер жазды. Әке, сіз жуықтан бері өлеңді қос жолдап, әрі үлгісінде бұзып жазатын болып жүрсіз ғой. Абай өлеңдерін оқығаннан бері өзіме көп ой келді. Әсіресе ұйқыда жатқан елді оятып, рухын серпілдетін өлеңдер жазсам, одан бір сарында әуелгі ұйқасы емес,
Абайдың сегіз аяғына еліктеп жазсам, қазақ өлеңдеріне жаңа үлгі тың ой қамтылады екен. Сондықтан Абайдың өлеңін бір бет қағаздың жартысына жазып, оған еліктеген өз өлеңімді ендігі жартысына жазып жүрмін. Міне қара. Ақындар менен бұрын өтті талай, әсіресе Құнанбай, Баласабай. Дәл сондай өткір сөзді болмасам да, мен де аз сөз жазып қойдым құрап жамай. Дей келіп, сыртым сау, ішім өліктей, мүшем мықты беріктей, бүгін дос ертең жау болып, шаптығады демікпей деген өлеңдер сол Абай ақынға еліктеумен жазғаным. Ал Абайдың сегіз аяғына еліктеп мен қос аяқ деп жазғаныма қара. Бай азайып, таң ғажайып, береке тозды ажарлы. Елдігі ерлер, демеңгерлер енді нені ғажайды? Жөн бе, кем бе, артық па, теңім бе? Ұрысса үкімет, қиын ғой бекімек. Қорқып көзі алайды, отты жалын, ем таппай жаным, кеудеге қайғы толды ғой. Бос құй алып, айтпаса қиналып, бір отырған сорлы ғой. Сырлас алмай, сөз аша алмай, осы уайым болды ғой. Кімді көрсем, мен содан тұра қаштым жыламай. Міне, бұлайша өлең жазуда ақынның іш құсталығы ғана емес, бүтін адамдардың мінезін, заманның тынысын, қоғамның кеспірін барынша бейнелеуге болады екен. Әке, сіздің парасатыңызға таңғаламын. Бұл күнде өзіңіз құралыптас кәрелер ақыретін дайындап өлімге әзірленеді. Ал сіз елде беңіреп, міне енді жаңалық атаулына халқыма қайсем жұқтырамын деп әбігерсіз. Қадырлы тыңдарман достар, сіздердің тыңдағандарыңыз Ғұлама ғұмыратты радио театрдың үшінші бөлімі. Жалғасын ертең осы уақытта тыңдай аласыздар. Ролдерде Іле Қазақ автономиялы облысы радио телевизия мекемесі телефильм аударып жасау орталығының дыбыс актерлары. Ақыт ролында Әлмұрат Төлепберген, Өлімжі ролында Зүпер Жұмасейтұлы, Қарымсақ ролында Қастер Күдірбайұлы, Балекең ролында Дәулет Түсілқанұлы, өзге ролдарға дыбыс берушілер Ғалия Жөкейқызы, Нұргүлән Жәудәтқызы, Бақытгүл Мешітханқызы, Әлмұрат Төлепбергенұлы, Зүпер Жұмасейтұлы, Қастер Күдірбайұлы, Дәулет Түсілқанұлы. Дыбысын жазған Ертай Нұртайұлы. Режиссер Жеңісхан Нүсіпұлы, техникалық редактор Болат Сәмігұлы, бақылаушы Серік Әбілұлы, жетекші Емен Аңдамасұлы.